Сәлеметсіздер, құрметті студенттер. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы түйе шаруашылығы. Сабақтың мақсаты түйе шаруашылығының маңызы, түйе малының ерекшеліктері, түйе малының тұқымдары мен одан алынатын өнімдер туралы толық мағлұмат алу. Күтілетін нәтижеміз: түйе шаруашылығының маңызын біледі, түйе малының ерекшеліктерін біледі, түйе малының тұқымдарын ажырата алады, түйе малынан алынатын өнімдерге жалпы сипаттама бере алады. Түйені алғаш жүк тасымалдау мақсатында көш көлігі ретінде үйреткен. Ерте замандардағы ел мен елдің арасындағы сауда-саттық түйелі көш керуендер арқылы жүргізілген. Тарихи деректерге Самарқан саудагерлерінің сапарға жібек жол арқылы 30 мың түйемен шыққандығы жазылған. Қазіргі Қазақстанда түйе шаруашылығын дамытуға көптеген игі шаралар қолға алынуда. Алматы облысы Еңбекші қазандағы Агромеркур шаруа қожалығында 3 мыңдай түйе өсіріледі. Шаруашылықтағы мыңдай енген сауылып, өнімдері халық қажетін өтеуде. Түйе шаруашылығы мал шаруашылығының өнімді мол беретін саласы. Қазір кейбір шетелдерде түйе шаруашылығын өркендеуге ерекше көңіл бөлінуде. Қазақстанда түйе шаруашылығын дамыту мақсатында аянбай еңбек етіп жүрген ғалым Асылбек Баймұқанұлы. Қазір Қазақстанда түйе шаруашылығын дамытуға көптеген игі шаралар қолға алынуда. Алматы облысы Еңбекші Қазақ ауданындағы Агромеркур шаруа қожалығында 3 мыңдай түйе өсіріледі. Шаруашылықтағы мыңдай інген сауылып, өнімдері халық қажеттілігін өтеуде. Түйе шаруашылығы мал шаруашылығының өнімді мол беретін саласы. Кейбір шетелдерде түйе шаруашылығын өркендеуде ерекше көңіл бөлінуде. Қазақстанда түйе шаруашылығын дамыту жолында аянбай еңбек етіп жүрген ғалым Ақылбек Баймұқанұлы. Түйе шаруашылығы мал шаруашылығының дәстүрлі салаларының бірі. Республикадағы барлық жайылымдық жердің 64%-дан астамын түйе шаруашылығы арқылы барынша тиімді пайдалануға болатын. Шөл және шөлейтті алқаптардың алып жатуы осы саланы өркендетуге кең жол ашады. Қазақ халқы еті мен сүті әрі тағам, әрі шипалы дәру, жүні киім, өзі сенімді көлік болған қасиетті жануардың төрт түліктің төресі санаған. Түйе түлігі негізінен жайылымда бағылып, күтімді құнарлы азық пен жылы қоражайды аса қажет етпейтіндіктен басқа ауыл шаруашылық малдарымен салыстырғанда тиімді сала болып табылады. Негізінен өсірілетін жерлері Қазақстан, Қырғызстан, Өзбекстан, Астрахан, Сталинград. Түйелер латын тілінде камелус, сірі табандылар отрядына жататын сүтқоректі ірі жануарлардың бір туысы. Түйелер шөлге де, қатты аязға да төзімді, күшті көлік малы. Басқа жануарлармен салыстырғанда түйенің тұқымдары онша көп емес. Қазіргі кезде түйелерді зоологиялық жағынан топтастырғанда негізінен екі түр немесе тұқымы бар: қос үркешті түйелер және бір үркешті аруаналар. Түйелер бір үркешті түйелер және қос үркешті түйелер болып екі туыстастыққа бөлінетін болды. Бір үркешті түйелерді латын тілінде камелус дромеодарус дейді. Қос үркешті түйені бактриан, яғни камелус бактерианус дейді. Бір үркешті түйе аруана дромедар сірі табандылар отрядының түйелер тұқымына жатады. Денесінің ұзындығы 3-3,5 метр, биіктігі 2-2,5 метр. Жон арқасында бір ғана өркеші болады, жүні қысқа және ашық қоңырқай түсті. Салмағы 450-650 килограмм, алдыңғы аяқтарының табаны тұтасып кеткен. Құйрығы бір шама ұзын, мойны иіліп келген. Өте жүндес, шудалы болғандықтан суыққа төзімді, шөлейтті, қуаң далалы өңірлерде өсіруге жақсы бейімделген.
Tirli salmağı 500-650 kilogram. Taza et şığımı 60-62 kilogram. Ve procent. Her ingenin 7 ayda orta esepen aylığı 5,5% 1200 kilogram süt sağladı. Taza jün tüsümü 80-85% 6-7 kilogram jön kırkıladı. Şamamen 35-40 yıl jasap, jumusta 20-25 yıl paydalanıladı. Köz jeri ülken, kabaktar kalın, kulaktar şığın, şağın. Tanau tesegi sağlau pişindi. Üstüngi yerine 2 ayırlıp kelgen dromedarlar kurgakşılıkka, ıstıkka tözümdü janvar. Bırak kat soğukka şıdamsız, jaksı jügüredi. Sonduktan Arap ellerinde dromedarlardı dastırlı tüyo jarıslarına kosadı. Olardın şudası, sütü, dämdi yeti üşün ösürledi. Әр шөл далада үшін теңдесі жоқ көлік ретінде пайдаланылады. Терісінен түрлі бұйымдар жасалынады. Қазіргі кезде қолда аруана деп аталатын қол тұқымы өсіріледі. Жабай түрі жойылып кеткен. Оның жалпы аты нар, ұрғашысы мая немесе аруана, еркегі үлек. Сыңар өркішті түйе. Ыстыққа төзімді, бірақ қатты аязға шыдамайды. Орта Азия мен Қазақстан жерінде ғасырлар бойы халықтың сұрыптау әдісімен өсіріліп келеді. Қазір түйені көлік ретінде пайдаланудан гөрі еті, қымыраны және шудасы үшін өсіру пайдалы. Мамандардың пікірі бойынша, бір түйенің беретін өнімі 15 қойдың беретін өніміне тең. Бір үркешті түйе өз кезегінде 2 тустастыққа бөлінеді. Африкалық түйе және азиялық түйе деп. Африкалық түйе өз кезегінде 3 тустастыққа бөлінеді. Сахара түйесі, Мараккан түйесі, оңтүстік Судан түйесі. Азиялық түйе өз кезегінде 3 тустастыққа бөлінеді. Үнді, араб, түркмен. Айрыш күшті түйе. Камилус бактрианус. Түйе тустасына жататын сүт қоректі дене ұзындығы 250-360 см, биіктігі 180-210 см дейін жетеді. Жабайы айыр үркішті түйені Пржевальске ашқан Монголия шөл даласында ғана кездеседі. Қазақстанда 18-ші ғасырға дейін жойылмай ұсақ үйір құрып тіршілік еткен. Үй жануары ретінде Орталық Азия және Қазақстанда өсіріледі. Жабай айыр үркішті түйені қолданған. Қолдағылардан айырмашылығы үркештері кішілеу және аяқтары ұзын болып келеді. Буаз айыр үркішті түйенің ингені 410 күн көтеріп, 2 жылда бір жалқы бұтылайды. Қос үркішті түйенің тұқымдары өз кезегінде 3 топқа бөлінеді. Қазақ түйесі, қалмақ түйесі және Моңғол түйесі. Түйе малынан алынатын өнімдер. Сүт өнімі. Сүт пен сүт тағамдары көшпелі халықтардың негізгі тағамдарына кіріккендіктен, елімізден ертеден төрт түліктің бәрін сауып, сүтімен қоректенген. Соның ішінде шөл және шөлейтті аймақтарда түйе сүті тиімді саналған. Қолдағы ингендерді сүтейтудің арқасында әсіресе жалғыз өркешті ингендердің сүттілігі арттырылған. Бірақ қос үркешті інген сүтінің майлылығы мен ағуызы жоғары болып келеді. Күтіп бағу мен азықтандыру жағдайын жақсартқанда сауымның 2-3 айларында 4 мезгіл сауылған қазақтың қос үркешті ингендерінің тәуліктік сүттілігі 5-6 литр, ал сүттілерінікі 8-10 литрға жеткізіледі. Жүн өнімі. Түйенің жүні мықтылығы, серпімділігі, созымдылығы, жылу сақтағыштығы, жеңілділігі мен жұмсақтығы бойынша басқа түлік жүннен асып түсетіндіктен өте жоғары бағаланылады.
Ол өнеркәсіп үшін таптырмайтын шикізат. Одан тоқылған мата, кілем, кілемге сұраныс өте жоғары. Көшпенділер түйе жүнінен күнделікті киімдер мен үй мүліктерін жасаған. Ел арасында бел ауырған адамдарға шудадан жалпақ белбеу тағу, сарысу жиналған дене мүшелеріне ыстық суға батырылған шуда басу секілді халық медицина әдістері кең тараған. Түйе жүні түбіт аралық қылшық пен қылшық шудадан тұрады. Оның құрамында өлі қылшық пен шайыр болмайды. Төбітінің жіңішкелігі 15,5-17,4 микрометрге. Өте созымды берік болғандықтан тоқыма өнеркәсібінде құнды шикізат. Қазақы түйенің жүнділігі моңғол түйесімен будандастырғанда артады. Түйенің шудасы да қымбат бағаланады. Оны буын, құяң, бүйрек ауруларына да, радиация сәулелеріне де қарсы ем ретінде пайдаланады. Шудадан бағалы тоқыма бұйымдары жасалынады. Түйе жүнінен жасалынатын бұйымдар. Түйе еті, түйе өнімінің бір түрі. Бағалы тағамдық шикізат. Түйе етінің химиялық құрамы мүйізділері қарамал етіне ұқсас және қуатты келеді. Түйе етінің қасиеті толық зерттеліп бола қойған жоқ, дегенмен еліміздің түйе өсіретін аймақтарының жергілікті халқы оны диеталық тағам деп біліп, дертке дауа санайды. Түйе етін өндіруге әдетте 18-20 айлық тайлақ құнан атам пайдаланылады. Бұлардың етінен қазы айналдырылып, сапалы шұжықтар жасалынады. Қазақстанда 2016 жылдан бастап сатылымға шыққан түйе етінен жасалған шұжықтар. Түйе сүтінің майлығы сиыр сүтінен әлдеқайда жоғары. Оның құрамында адам ағзасына қажетті нәруыз, витаминдер мол. Түйе сүтінен шұбат дайындалады, қымыран деп те аталады кейде. Шұбат өкпе, асқазан, ішек ауруларына бірден бір шипа. Қанды толықтырады, шұбаттың радиацияға қарсы әсері болатыны да анықталған. Құрметті студенттер, сабақ түсінікті болса, төмендегі сәйкестендіру кестесін толтырыңыздар. Сабағымызды қорытындылау мақсатында төмендегі әр ұяшықтың астында орналасқан сұрақтарға жауап беріңіздер. Бір үлкіш түйенің ерекшелігі қандай? Түйе тұқымдары қалай бөлінеді? Алматы облысында түйе шаруашылығының дамуына үлес қосқан ғалым кім? Қос үлкішті түйенің тұқымын атаңыз. Түйенің шығу тегі, шұбаттың адам организміне пайдасы. Назар аударып тыңдағандарыңызға рахмет.